Жұмыр жер тәріздес Нұралем ғимараты Астана Экспо 2017 көрмесінің бас символы. Ғимараттың бірінші қабатында Қазақстан ұлттық павильон орналасқан. Ал соңғы қабатында болашақ Астана экспозициясы көрініс тапқан. Алдағы 10 минутта толықтырып айтамыз. Арнадан алыстамаңыздар. Астана Экспо 2017 халықаралық көрмесіндегі Қазақстанның ұлттық павильоны Нұр әлем ғимаратында орналасқан. Сондықтан шығар шар тәріздес алып құрылыстың кіреберісінде қашанда ұзын сонар кезек шұбатылып тұрады. Көрме өткізуші елдің өзі қандай технология ұсынып отырғаны кімді болсын қызықтыратыны анық. Оның үстіне әлемде теңдесі жоқ ерекше ғимаратты іші сыртын түгел аралап шыққысы келетіндердің де саны көп. 8 қабатты ғимаратты біз де шарлап шыққан едік. Әр қабатына кезек-пе-кезек тоқталып, рет-ретмен баяндап берейік. Сіздердің алдарыңызда бұл қонақжайлық қабырғасы тұр. Бұл қонақжайлық қабырғасына көбінесе қазақтың қонаққа қатысты салт-дәстүрлері туралы айтылған. Соның бірі қазақ, сол жерде қазақ туралы аңыз берілген. Содан кейін әрмен қарай ерулік дегеніне, бел көтерер дегеніне, сарқыт дегеніне және ауыз тиюіне деген туралы айтылған. Әрмен қарай сізде бәйтерек туралы аңыз күтіп тұр. Содан кейін қазақтың күйлері ойнайды деген. Әрмен қарай өтсеңіз, Қазақстан ғалымдарының ең үздік тәжірибелері орналасқан және тоқамақ ең алғашы термоядерлық синтез орналасқан. Ұлттық павильонда келушілер үшін Қазақстан туралы барлық мәліметтер берілген. Арнайы қабырғаларда елдің тарихы, мәдениеті, салт-дәстүрі мен көрікті жерлері көрініс тапқан. Сондай-ақ ғылымның түрлі саласындағы жетістіктері көрсетілген. Осылайша диаметрі 80, биіктігі 100 метр болатын сфералық ғимараттың бірінші қабаты толығымен қазақ ұлысына арналыпты. Бұл әсіресе шетелдік меймандар үшін қызық. Әйгілі физик Никола Тесла шығарған Тесла шары. Бұның негізгі мақсаты біздің қонақтарға плазманың қандай болатынын көрсету. Ал екіншіден біздің үлкен құрылысымыз, бұл құрылыстың аты Қазақстандық токамақ. Қазақстандық токамақтың басты мақсаты осы плазманы зерттеу және плазмадан қандай энергия энергияны қайда қолдану білсек, сол біздің басты мақсат. Осы токамақ арқылы біздің Қазақстан осы физика саласында, ғылым саласында үлкен қадам жасады деп айтуға болады. Халықаралық көрменің архитектуралық символындай болған Нұралем көрме кешенінің қалған қабаттарында түрлі энергия көздерінің экспозициялары орналасқан. Екінші қабаттан 8-ші қабатқа дейін жалғасатын көрмеге болашақ мұражайы деп жалпылама ат беріп қойыпты. Бұл жер кейін зерттеу жұмыстарын жүргізетін орынға айналуға тиіс. Сондай-ақ инновациялық әрі мәдени орталық болады деп жоспарланып отыр. Қазақстан павильонында әр қабатта қарасаңыз, әр қабаттың өзіндік бір тематикасы бар. Мысалы, екінші қабат су энергетикасы болып табылса, көбінесе су энергиясын қалай қолданылғанын көрсетілген. Үшіншіден, біздің ауа, біздің жел және басқа да энергия көздерін қалай қолдануға болатынын көрсетілген. Ал мультимедиялық және интерактивті технологиялар тақырыпты ашуға септігін тигізеді. Мұндай көрнекіліктердің арқасында көтеріліп отырған тақырыпты еңбектеген баладан еңкейген қарияға дейін тез түсініп алады. Экспо қарсаңы біткеннен кейін бұл жердегі Нұралем павильонында орналасқан барлық экспоненттер, стендтер барлығы кейін болашақта мұражай ретінде қалады. Яғни өзіміз кез келген қонақтар келіп тамашалай беруіне болады.
Ақпарат үшін айта кетейік. Нұр әлем ғимаратының өзі халықаралық көрменің тақырыбына сәйкес баламалы қуат көздерінен энергия өндіретін технологиялармен жабдықталған. Құрылыс нысанының алдыңғы жағына күн энергиясын электр қуатына түрлендіретін арнайы панельдер орнатылған. Ал сфераның төбе жағында екі жел генераторы қуат өндіріп тұр. Бір жағынан осы хай-тек жабдықтардың өзі ғимараттың сәулетіне сән беріп тұрғандай. Жалпы осы 8-ші қабат болашақ Астана атты экспозицияға арналған. Бұл жөнінде айтарым, бұл жерде Қазақстан 2050 атты стратегиясы көрсетілген. Жалпы болашақта 2050 жылы Қазақстан 37 мемлекет қатарына кірмек. Соның арқасында Қазақстан, яғни Астана көркейіп, жалпы әлемдік Астана болмақшы. Астана қаласы Қазақстанның тәуелсіздік жылдарындағы ең бір үлкен жетістіктерінің бірі. Сондықтан ол жөнінде көрме аясында арнайы экспозиция жасамай кету мүмкін емес еді. Себебі жаңа елорда соңғы технологиялармен салынып жатыр. Мұнда болашақтың энергиясы саналатын жел генераторлар мен күн панельдері кең қолданысқа ие. Астанада жасыл экономика тұжырымдамасы жүзеге асырылып жатыр. Бұл қалада экологиялық тазалыққа зор мән берілген. Осы айтылғанның бәрі де халықаралық көрменің тақырыбына сыйып кетеді. Ендеше Астана Экспо алаңынан лайықты орнын алып отыр деуге әбден болады. Ең басты 8-ші қабатта ол шыныдан жасалған көпір, содан кейін болашақ Астана атты экспозиция, содан кейін бұл жерде үш интерактивті ойын көрсетілген. Ол ойындар арқылы осы келушілер өзінің жалпы болашақ энергияның қандай болатынын, ол қалай қай жерде қолданатыны жайлы ақпарат алуларына болады ойын түрінде. Нұр әлем ғимаратының ең жоғары жағында шолу алаңы бар. Ол жерге лифт арқылы көтеріліп, бүкіл экспо аумағын тамашалауға болады. Тіпті Астана қаласының сол жағалауы да түгелдей дерлік көрініп тұрады. Қаланың көрінісі құс ұшар биіктіктен қандай болатыны көпшілікті қызықтыратыны анық. Сондықтан көрмеге келген қонақ осы алаңға соқпай кетпейді. Жалпы осы 8-ші этаждың биіктігі 100 метр болып келеді. Бұл бәйтерек теңдеуісін, сондықтан да бұл жерден жалпы домалақ сфера тәрсіз болғандықтан бұл жерден Астананың әрбір жалпы әрбір жері көрініп тұрады. Мысалы, өздеріңіз білесіздер, Париждің символы Эйфель мұнарасы. Ол да экспо-дан қалған еді. Сондықтан осы Нұр әлем павильоны да болашақта осы Астананың символы ретінде қалуы әбден ғажап емес. Биыл Астанаға 19 жыл. Осындай аз уақытта тұрғызылған үлкен шаһар осы жылы халықаралық деңгейдегі беделді көрмені өткізіп отыр. Осы 3 айдың ішінде еліміздің бас қаласына 5 миллиондай мейман келет деп талай айтылды. Қазір көзіңіз көріп отыр. Қалада қонақ көп. Әсіресе ұлты өзге, нәсілі басқа адамдарды жиі кездестіресіз. Бұл елорданың туристік әлеуетін де танытатын көрсеткіш. Ең басты біз осы Астананың көрсеткіміз келеді. Астананың себебі келген шетелден келген қонақтарымыз ең басты осы жерге көтеріліп бүкіл Астананы қарайды. Содан кейін Астананың қандай екенін білген соң ары қарай тематикалық қабаттарға түсе береді. Жалпы халық көп келетін шығар, иә? Күніне 13 мың көлемінде халық келіп тұрады. Астана болашақтың қаласы. Мұнда ең үздік инновациялық шешімдер іске асырылады. Бұл саяси әрі экономикалық мәселелер талқыланатын орын. Еліміздің бас шаһары келешекте әлемдік қаржы орталығына айналады. Астанада туризм дамитын күнде алыс емес. Осының бәрі 8-ші қабатты сөзге сүйеніш етіп отырғанда ойға оралды. Біз бүгін Нұр әлем ғимараты мен оның контенті жайында жалпылай айттық. Алдағы бағдарламаларда әр қабатына жеке-жеке тоқталатын боламыз. Ақылды қалада, экспо алаңында жүздескенше.